Жаңа жылдан бастап шағын және орта бизнесті тексеруге жарияланған мораторий аяқталады. Бірақ кәсіпкерлерді бірден жаппай тексеру болмайды. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Ерұлан Жамабаев мәлімдеді. Қаржы министрінің айтуынша, мораторий аяқталғаннан кейін қазына заңды салықтармен толығады. Соңғы 3-4 жылда бұл салада өсім байқалған. Кешенді іс-шаралар мен дұрыс шешімдердің нәтижесінде қазір көптеген кәсіпорын корпоративті кіріс салығын жергілікті бюджетке төлейді. Сондықтан салық көлемі ұлғаяды деген болжам бар. Ерұлан Жамабаев: айыппұлдар арқылы мемлекеттің бүйірін толтырамыз деген жоспар жоқ дейді. Что касается штраф. Айыппұлдарға келетін болсақ, бизнесті қатаң тексеру жоспарда жоқ. Бізде тәуекелдерді басқару жүйесінің нақты критерийлері бар. Айыппұлдар арқылы қандайда бір ұпай жинап кіріс табамыз деп ойламаймын. Оның үстіне біз жылдан жылға тексерулерді қысқартып келеміз. Санға емес, сапаға мән береміз.